Ассалаумағалейкум баршаға қайырлы күн. Біз енді баяғы газ 53 автокөлігін жөндеу. Енді моторды жинап салып қойдық. Енді ары қарай коробканың айналасы, соның ішінде выжимной подшипник. Дыбысы шарылдап тұр. Енді былай салып жіберуге қимайтын, майлау керек. Интернетті былай қарадым, ондай мардымды ештеңе айтып тұрған жоқ. Сондықтан сіздерге бұрынғы әдіспен жігіттерден сұрап немен негролға қыздырып қайнатып негролға салады дейді. Соны салып көремін, сосын сіздермен бөлісетін боламын. Қазіргі дауысын сіздерге де естіліп тұрған бар. Топырақ па, құм ба, барынша шайдым, бірақ сонда да нашар айналуы да қышырлап. Бұлай жақсы, сіздермен бөлісетін боламын. Қайнатып болғаннан кейін, майлап болғаннан кейін қайтадан видео салатын боламын.